Бүгін Аманат партиясы облыстық филиал жанындағы партиялық бақылау комиссиясының отырысы өтті. Жиында бірнеше мәселе бекітіліп қаралды. Олар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын бақылауды ұстау, Ақтау қаласына жаңадан салынған шағын аудан тұрғындары коммуналдық қызметті төлеу және мұнайлы аудандағы ауызсу мәселесі қаралды. Комиссия отырысында басқа да бірқатар мәселе талқыланып, тиісті шешімдер қабылданды. Комиссия мүшелері берілген тапсырмалардың орындалуын назарға алатын жеткізді. Судың неліктен жетпеуі, суды, азғантай суды үйлестіру бағытындағы аудан әкімдігінің жұмысы жөнінде жақты нақты ақпараттар тыңдады, оларға тиісті ұсыныстар мен тапсырмалар берілді. Алдағы уақытта тұрғындарды үздіксіз сумен қамтамасыз ету жөнінде шаралар алу жөнінде ұсыныстар берілді. Ақтау қаласында жаңадан салынған үйлерге тұрғындардан алынған жарықтың бағасының есептелуі жөнінде нақты зерделеу жұмыстарын жүргізіп, оның бақылауға алу, тиісті шарасын алу Ақтау қаласы әкімдігіне ұсынылды. Бұл мәселеде партиялық бақылау комиссиясының үнемі бақылауында болады деп есептейміз. Энергиямен қамтамасыз етуші мекеме толықтай құжаттарды қабылдағаннан кейін әрбір тұрғынға тиісті есепшот ашылып, содан соң тұрғындар тиісті келісімге сәйкес тұрғындарға бекітілген тарифке электр энергиясын төлейтін болады. Оған дейін бұл құжаттар тапсырылғанға дейін, яғни былайша айтқанда биллинг деп атаймыз, биллингке тапсырылғанға дейін, яғни құрылыс мекемесі өзі төлеуге міндетті болып есептеледі.